Шымкентте жас құтқарушылар слеті өтті. Дүбірлі додаға қаладағы 29 мектептен 100-ге жоқ оқушы қатысты. Жастар өзгенің өмірін құтқару үшін басын бәйгеге тіккен Сәрсенбеков Жомартты еске алуға арналған туристік сайыста өзара мықтын анықтады. Ұйымдастырушылардың діттегені болашақ ұрпақ өкілдерін төтенше жағдай орын ала қалса жылдам әрекет етуге кәсіби дайындау. Жарыстың ережесі бойынша команда мүшелері таудың ұшар басында жарақаттанып қалып қойған альпинисті тез арада төменге алып түсті. Зембілге салынған азаматты көтеріп, жолай құлдилаған құздан арқамен төмен түсіп, сарқыраған өзенді кешіп өтті. Сондай ақ тау жотасымен бірнеше шақырым жүріп, жарақаттанған азаматты діттеген жеріне жеткізді. Ең бастысы, жас құтқарушылар қауіп төне қалған жағдайда қалай әрекет ету керек екенін үйренді. Бұйырды бізде ең бастысы қауіпсіздік шарасы. Жәбірсеккен адам болады. Соны біз құтқарып, жарлардан, ақ сулардан өткізіп, оны біз құтқарамыз. Басқа адамдарға да көмектесуімізге де мүмкіндік береді. Көзбен көріп, қолмен істеген нәрсе өте үлкен тәжірибе болады ғой. Біріншіден өздерін шыңдайды, екіншіден мысалы сондай төтенше жағдай орын алған жағдайда әр уақытта мысалы адам өмірін құтқаруға дайын деп есептелінеді. Болашақ келе жатқан мысалы жастарымыз өсіп келе жатқан бізге өте қуантарлық жағдай.